Волонтер бұл өз ынтасымен азаматтық қоғамның игілігі үшін әрекет ететін. Өзінің білімін, уақыты мен күшін материалдық сыйақы алуға, немесе ақы төленетін жұмысқа емес, бірлескен әлеуметтік күш үшін арнайтын адам. Волонтерлік жұмыс патриоттық сезімнің белгісі. Осы орайда облыс бойынша жыл басынан бері өңірлік волонтерлар фронт офисінің тікелей ықпалымен 1000-нан астам шара ұйымдастырылып, оған 4000-ға жуық ерікті тартылған. Солардың қатарында Шоқан Уәлиханов университетінің студенті Милана Сайлаубаева бар. Волонтерлікке мен бірінші курсқа түскенде 2022 жылы кірген болатын. Яғни ең басында мен Қазақстан студенттер альянсының белсендісі болып, содан кейін сол ұйымның волонтерлік іс-шараларына қатыса бастадым. Содан кейін мен осы жергілікті фронт офисімен танысқан болатын. Осы 2022 жыл мен осы 2024 жылдың осы соңына дейінгі аралықта, интервалында мен осы жергілікті фронт Ақмола облысының фронт кеңсесінің шараларында, сонымен қатар Қазақстан студенттер альянсының, Феникс волонтерлер орталығын, сонымен қатар ұлттық волонтерлік желі, яғни республикалық волонтерлік штабтың шараларында қатысқан болатынмын. Осы екі жылдағы ең ауқымды шараларды айтатын болсам, ол 2023 жылғы жазғы волонтерлер мектебі, яғни бұл жоба жыл сайын өткізіліп жатады. Оған әр өңірден 2-3 адамнан қатысады. 2023 жылы мен сол іс-шараны тамамдадым. Ал 2024 жылы мен жергілікті фронт офис кеңсесінің басшыларымен, сонымен қатар белсенді волонтерлердің республикалық оқытуына қатыстым. Және де ең ауқымды іс-шаралардың бірі ол Қырғызстан республикасында орналасқан халықаралық волонтерлер мектебі. Және де осы бір ай бұрын волонтерлік бағыт бойынша тренерлік оқытуды тамамдаған болатын. Яғни жыл сайын онда бізде конкурсный отбор деген нәрсе болады. Яғни волонтерлер, белсенді волонтерлер ұйымдардың басшылары өздерінің портфолиоларын жібереді, қандай да бір уақыт аралығындағы қамтылған іс-шаралардың жоспарларын, бағдарламаларын жібереді де, содан кейін осы республика сол бағдарламаға сай, талаптарға сай адамдарды грантқа, яғни өткіздіретін болады. Негізінде волонтер болып әрбір адам волонтер болады, бірақ та көбі біле бермес, волонтерліктің негізінде Қазақстан Республикасының конституциясында өзінің заңнамасы, заңдары бар. Осы 2023 жылғы оқытта мысалға бізді сол заңнамамен таныстырған болатын. Оның ішінде мысалға айта келсек осындай заттар бар. Яғни партия мүшелері, яғни саяси партия мүшелері, олар партия ішінде мысалға волонтер бола алмайды деген нәрсе бар. Сонымен қатар волонтердің өзінің құқықтары бар. Көп ойы айтады да, волонтерлер олардай бос жүретін, яғни просто как бы сила тұрады дейді. Бірақ та негізінде әрбір волонтер егер де өзінің құқығын білсе, ол тек қана өзіне сай іс-әрекеттерді жасай алады. Екінші маңыздылығы бізді волонтерлік жобаларды жасауға үйретті. Яғни мысалға мен өзім үлкен жобалармен айналыспасам да, мен өзімнің кіші студенттеріме, яғни жобаларды қалай жазуға бойынша мысалға кеңестер берген болатын. Сонымен қатар олар бізге халықаралық волонтерлік бойынша түсіндірмелер жүргізді. Яғни Біріккен Ұлттар Ұйымының жобалары бойынша, содан кейін тағы да республикалық жобаларға қалай өтінім беруге болады деген. Мысалға қазіргі таңда мен Ресей Федерациясы Мәскеу қаласынан жауап күтіп жатырмын. Яғни оларда орысша айтқанда завершение года волонтеров в СНГ деген. Сонымен қатар осы халықаралық жобаларға қалай заявка беру туралы түсіндіргеннен кейін, яғни портфолио қалай толтыру керек бізге үйретті де, мен осы яғни ООН-ның Қазақстанда 16 дней активизма деген іс-шарасы алғаш басталатын болады. Ақмола облысы бойынша мен соның жүргізетін адам болып табыламын. Яғни бір ғана оқытудың арқасында біз бүкіл документация бойынша жұмыс үйрендік. Яғни олар бізді қалай дұрыс коммуникативті сол іс-әрекеттерді ұйымдастыруды үйреткен болатын. Волонтерлік бойынша алдағы жоспарыңыз қандай? Алдағы жоспарым, мен осы қазан айында Шоқан Уәлиханов атындағы университетте айтып кеткенде өзінің инициативті волонтерлік тобымды ашқан болатынмын. Сонымен қатар қазіргі таңда мен студенттік парламент жетекшісімін. Алдағы уақытта мен осы Көкшетау қаласында тренингтер өткіздіру болып табылады. Сонымен қатар өзімнің волонтерлік тобымда, яғни бірінші екінші курстарға оқыту жүргізу. Әзірге тек қана осы. Бұл топ бір ай бұрын ғана ашылды. Біздің алғашқы сборымыз осы 1-2 күннен кейін болады. Қазіргі таңда волонтерлік топта бізде менімен қосқанда 36 адам бар. Яғни мен бұл топтың басшысымын. Ал қалған мүшелерді алдағы уақытта сайлайтын боламыз. Студенттердің қызығушылығы, шын айтсам, қазір осылай студенттер негізінде қатты шындық болса да, олар өздеріне андай выгода болған жерде ғана жүреді ғой. Бірақ та адам басында осындай нәрсе бар. Волонтерлікке келгенде үш этаппен өтеді. Біріншісінде ол адам выгода іздеп келеді.
одан кейін екінші этап ол выгода іздегеннен кейін бұл оған ұнайды деген сезімге келеді, ал үшіншісі ол түсінеді, сол бұл маған ұнайды, бұл мен жүрегім қалауы, мен жақсылық жолында жүргім келеді дегендей. Мен қазіргі негізгі мақсатым бірінші курс студенттеріне волонтерліктің ол тек қана там сый саяпат қана беру ғана емес, сонымен қатар ол жақсы іс-әрекеттерге үйрететінін көрсету. Өйткені білмеймін, менде өзімде осындай сезім, адамға жақсылық жасағаннан кейін, біреуге күлкі сыйлағаннан кейін менде орысша айтқанда на душе становится тепло. Осы тренингтер тегін болады, яғни осы Астанада республикалық оқытудан өткен жобаның аясында қазіргі таңда менде өзімнің волонтерлік тобында бір оқыту болады, сонымен қатар ауыл партиясында бір оқыту, сонымен және де кеше маған сол өнер колледж, яғни Ақан Сері колледжінан маған шақырту келген болатын. Әзірге осы үш тренинг осы қараша айының ортасына дейін менде жоспарда тұр. Әлемді сұлулық қана емес, мейірім де құтқарады. Бүгінгі адамзаттың ертеңіне үмітінен гөрі күдігі басым, әбігерге толы заманда өзгеге мейірім шарапатын тигізу ерлікке пара-пар. Жығылғанға демей болып, еріктілер қатарынан табылып жүрген жандар елімізде айтарлықтай көп. Мәселен, еліміз үшін жайсыз басталған қаңтар кезінде де еріктілер ел бойынша көмекке ұмтылып, бірқатар шаралардың жүзеге асуына септігін тигізген болатын. Тіпті волонтерлер полиция қызметкерлерімен бірлесе кезекшілікке шығып, көмек көрсетті. Әр өңірде блок бекеттерінде тұрған тәртіп сақшыларына ыстық асты әзірлеп, апарып берген болатын. Ал Таза Қазақстан акциясына волонтерлер аулаларды абаттандырып, ағаш көшеттерінің сан түрін отырғызған болатын. Бұл игі іске мейірім волонтерлік клубта қатысып, өз үлесін қосты. Осы волонтерлік саланы біз екеуміз кеңінен ашылу мақсатында өзіміздің Смағұл Садуғасов атындағы Ағадеген институтта студенттерден құрылған мейірім атты волонтерлік ұйым құрдық. Онда қазір 20 шақты студент бар. Жалпы студенттердің қызығушылықтарын, волонтерстарға, қоршаған ортаға, қоғамға деген бір махаббаттан ашу ғой. Біздің ең үлкен жобаларымыздың бірі Ақмола облысында кәмелет жасқа толмаған шанс балалар орталығына өз көмегімізді бердік. Онда тағамдар апарып, балалардың көңіл күйін көтеру мақсатында барған болатынбыз. Біз биыл Ақмола облысы жастар ресурстарын көмектесе отырып, Таза Қазақстан акциясы бойынша Бурабайға және де осы Көкшетау қаласының аллеяларындағы ескерткіштерді тазалық акцияларын жүргізген болатынбыз. Онда бізде студенттер қарсылық білдірмей, бәрі бір ауыздан бірге атсалысып көмектесті. Студенттерді қызықтыру мақсатында бізде осы жылы зерендіде лагерь өткен болатын. Сонда бізде студенттер сол жасаған істерінің нәтижесі ретінде онда қуана-қуана барып келген болатын. Ал біз бірінші курстарды, яғни осы жаққа келген бірінші курстарды қосу мақсатында агитация, яғни үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Және де одан кейін бізде жастар рухымен бірлесе отырып, тәуелсіздікке қарай концерттік бағдарламаларда іс-шара өткізіледі. Яғни Қызыл Жарты Ай ұйымымен тренинг жұмыстары жүргізу жалпы ойда бар. Ақылы емес, әрине ол волонтерлық бір мақсатта болған кейін ол ақылы болу дұрыс емес. Ерікті қызмет белгілі бір міндет бойынша бірлесіп жұмыс жасау, достық пен өзара түсіністікті құрудың тиімді әдістерінің бірі деген идеяға негізделген. Ал жобалар диалогтың, әр адамның қабілетіне қарай жұмыс істеу мүмкіндігінің негізгі болып қызмет атқарады. Қазіргі уақытта әлемде бірқатар халықаралық волонтерлік бірлестіктер бар. Олар әлемдік ауқымдағы волонтерлік принциптің жұмысында шешуші және ғаламдық рөл атқарады. Ерікті ұйымдардың әлемге деген сүйіспеншілік сезімін тәрбиелеуде және оны білдіру құралдарымен қамтамасыз етудегі рөлі әлемдік деңгейде өсіп келеді. Әлемнің көптеген елдерінде еріктілер қозғалысын дамыту мемлекеттің маңызы бар міндетке айналды. Еріктіліктің өсіп келе жатқан әлеуметтік маңызын Қазақстанда мойындады. 2019 жылдың мамыр айында президент Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылды еріктілер жылы деп жариялауы кездейсоқтық емес. Бірақ Қазақстандағы еріктілер жылы деп жарияланған 2022 жыл біздің еліміз үшінде, бүкіл адамзат үшінде өте қиын жыл болды. Пандемия мен қатаң карантин жағдайында кез келген ауқымды бастамаларды жүзеге асыру өте қиын міндет. Дегенмен, қазақстандық еріктілер эпидемияның таралуына қарсы іс-қимыл және халықтың осал топтарын әлеуметтік қолдау саласында, сондай-ақ волонтерлік қызметтің басқа да бірқатар бағыттарында өздерін үздік көрсете білді.